Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен сіздерге бүгін ақша табудың 5 жолын, қысқаша жолдарын айтатын боламын. Видеоның соңына дейін қарап, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қаншама адам айлықтан айлыққа өмір сүріп, абырса болып жүреді. Студенттердің де күні мәз емес. Декретке шыққан келіншектер де, зейнетке шыққан кісілер де бұл кеңестерді пайдаланса болады. Сондықтан видеоның соңына дейін көріңіздер. Ақша табудың 5 жолын қарастырамын. Әрбір әдістің өз құндылығы бар, мұқият болыңыз. Сонымен бастайық. Шетелдік тауарларды сату. Қазіргі бүгінгі таңда AliExpress, Taobao, Wildberries, Каспи сайттары арқылы кез келген затты сатып алу мүмкіндігі бар. Ол парақшаларда бүкіл тауарлар арзан бағада сатылады. Жоғарыда көрсетілген сайттарды алып, өз қалаңыздағы желілерге сатуға болады. Немесе бутиктерге сатушы таныстарыңыз болса, тауарларды алуан түрлерін ұсынсаңыз болады. Өз қызметіңізді ұсыну. Екінші, барлық адамның қолынан әйтеуір бір іс келеді. Мәселен, шет тілдерін жақсы білсеңіз, адамдарды оқытатын курс ашыңыз. Егер қолыңыздан техника жөндеу, антивирус орнату, әктеу, тағы басқа қызметтер келсе, хабарлама тақталарын жазып, осы қасиеттеріңізді қосымша кіріс ретінде пайдалансаңыз болады. Қосымша табыс. Жұмыскер немесе студент болсаңыз, жұмыстан, сабақтан бос уақытта қосымша табуға мүмкіндігіңіз бар. Бала күтушісі, көлігіңіз болса, қызметкерлер тасымалдаушы, курьер, Volt сияқты Glovo-да жұмыс жасасаңыз да болады. Бірнеше сағат қана істеп, бір күндік табысыңызды аласыз. Немесе, қазір кезде блог немесе сайттар арқылы ақша табу. Бұл да өте қызықты жұмыстардың бірі. Пайдалы тақырыптарда блог жүргізсеңіз, бұл әдіс сіздің рейтингіңіз көтерілген сайын, адам көрген сайын сізге пайда келетін болады. Бұл қалай сонда? Оңай жарнама берушілер сіздерге ақша төлейді, сіз сол арқылы өз ақшаңызды қосымша тапсаңыз болады. Handmade деген әдіс, ақша табудың жолы. Бұл өз қолыңызбен жасай алатын ерекше сувенир, білезік сияқты әртүрлі заттар бар. Көп адам сыйлыққа ерекше зат іздейді. Егер ерекше дүниелер жасай алатын болсаңыз, шебер болсаңыз, бұл пункт сіз үшін. Instagram, Facebook, ВКонтакте, Twitter жерлерге фотоға түсіріп, астына түсі бағасын жазу арқылы жүзеге асырасыз. Сонымен бітті. Таңда өзіңізде бір орында отырмай, өмір өтіп жатыр. Күніңізді қызықты әрі пайдалы өткізіңіз. Қолыңыздан келгенше өзіңіз жұмыс істеп, табыс табу жолдарын қарастырып отырыңыз. Егер бұл видео сіздерге ұнаған болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз. Келесі кездескенше.